Қанша жыл болды келін болғаныңа? 24. 24. Саған? 20. 20. 16. 16. Сол 24 және 16 жылдан бері осы үшеуі Күлбөбе туралы не ойлайтынын білесіз ба? Тек жақсылық ойлайды. Просто вы так думаете. Біліп берейін ба? Иә. Бәсе ішін қайнап жатыр ғой, железін. Қазір білеміз. Әркім өзі үшін жауап берсін. Еңлік 24 жылдан бері мына отырған кісіні қалай атайсың? Мамам. Мамам ба? Соңында м бар ма, әлде мама ма? Мамам. Зачем панты, анау, мынау? Конкретно айтсай, не қыласың? Мамам. Так, Айгерім, 20 жылдан бері сен қалай атайсың? Мама. Мама. Что-то подозрительно. Сен 16 жылдан бері қалай атайсың? Мама. Сен көзің не айтып тұрғанын білесің ба? Не айттың? Мама дедім, мам дедім. 16 жылдан бері, е? Молодец. Үшеуін де мамалатыпсың ғой. До конца мамалат. Айгерімді ше ортасында қаттырақ мамалатшы. Что-то маған бақырайып, көзімен тесіп өлтіріп баратыр мені. Өздерің өзара жиналғанда жоқ кезде қалай атайсың? Жоқ кезде оған қарама. Ол өзімен өз мандыраш ұстап тұр ол. Айттым ғой, қарама. Жоқ кезде мына кісіні қалай атайсың? Апам. Апам. Көрдің бе, жай шығып атыр. Қазір шамалдан кейін Күлбөбе дейді біреу. Апам. Бәленің бәрін бүлдіретін мынау сияқты. Сен екеуің бар ғой, мынадан таяқ жейтін сияқтысыңдар. Апа қасыңда жоқ кезде қалай атайсың? Мама, апа. Сен определейсің, анау, мынау демей. Конкретно айтсаң, не деп айтасың? Ана кемпір деп айтасың ғой. Жоқ. Что-то. Сен не деп айтасың жоқ кезде? Мама деп айтам. Сенде басқа вариант жоқ қой. Жаныма. Мына екеуі сені төмпештейтін сияқты. Я деп қояды. Мынау кәм зәбір көріп жүр екен, я дейді. Қолдағы ма? Бәсе, мынау келіп қарасында сен мамалатып кетеді ау деймін. Бұлай жоқ кезде де енді көрдің бе, біреу апа, біреу мама, анау, мынау, ошым, болады екен, көрдің бе, жаңа жақсы ойлайды деп атыр едің. Қазір, тағы біреу бар. Сіздің үйге барғанда қандай тамақ жақсы көреді сен жасаған? Кеспе. Сен вообще тамақ істейсің ба? Что-то ойланып айттың ғой. Мұхаммеджан ол даладан ішіп жүре береді ол. Істетем. Істетем? Мына кісіге? Енді Мұхаммеджанға? Сен бүткіл елге әйелің андай болсын, мұндай болсын деп жүріп, мынау тамақ істетеді екен қосаған. Тоқта, кімге кім не істетеді, мен түсінбей жатырмын. Енді әңгіме жайсаң, енді ашылып жатыр әңгіме, қара. Қандай, өзі істейді. Ұланның әйел, тыныш отыршы. Сен осы бар ғой. Так, қандай тамақ жақсы көреді? Кеспе. Айгерім? Лағман. Мен лағман, сен емес, о кісі жақсы көретін. Сен лағман жақсы көретін, по фигуру видно. Мучнойды ұратын сияқтысың ғой что-то. Не тамақ жақсы көреді сен жасаған? Лағманды. Так, сен қолында тұрасың, білесің. Плов. Кеспе, лағман, плов. Қайсысы дұрыс айтты? Үшеуі де дұрыс айтты. Жаным. Қайтейін берген жейм ғой десейш. Өмір ғой, өмір. Қандай кино болмаса передача жақсы көреді?
Сен вообще танисың ба мына кісіні? Так, білмейді. Әйгерім, сен ше? Қандай кино жақсы көреді? Ата еке Осман көреді. Не дейді? Ата еке Османды көреді. Ата екеуі Осман көреді. Турецкий, Так, сен білесің. Я Османды көреді. Сен мына айтып қойдың ба? Сен мен жоқ кезде мына кім сылқылдатып ұрып тұрған сияқты. Осман, дұрыс па? Дұрыс. Жаным, почти өзің келін болып қапсың. Соңғы сұрақ. 24 жылдан бері нервісіне тиген шығарсың, бір болады ғой енді. В общем, ашуланғанда айтатын сөзі қандай саған? Ондай сөз айтып көрген жоқ. Ауыр сөз айтып көрген жоқ. Мен ауыр деген жоқ, может жеңіл айтады шығар. Тұқымың көбейсін дейді шығар. Не дейді? Жаным әшейін. Қойсай, сен очко жинауды қойсай. Жаным әшейін. Адам, нервный болып тұрған адам жаным әшейін деп айтқан қашан көрдің? Таза нерв мынау ғой міне. Сен мен нервыма тиіп атсың қазірше. 20 жылдан бері нервысына точно тидің ғой. Әйгерім, шыныңды айтшы, не айтады ашуланғанда? Аман болыңдар, бар болыңдар. Мынау бар өлетін жерін білетін аушы. Так, саған не айтады? Наргиза дейді. Оны атың ғой. Наргиз дейді ғой жай кезде. Атың дейді ғой, шыныңды айтсай. Ол айтпайды. Айтпайды, молодец. Сендер де олай айтқызбаңдар. Еңірік беркел. Мына жерге тұр, еңірік. Енді апаны өздерің фантазияларыңмен бір құшақтаңдар. Көрейік. Көрейік, үшеуің қалай құшақтайсыңдар. Тұншықтырма, кім Әйгерім. И так ауа жетпей жатыр сен. Осының баласын 20 жылдан бері құшақтап атсың, құшақтасай. Ат душу құшақтасай, өзіңнің шешеңді құшақтағандай. Сен не істеп атсың, бір бәле оқып атсың ба? Жаным, қарай ғой. Фотоға түсір. Осы суретті 3 дәу қылып шығарып бер. Апасына бер. Апасы алда үшеуінің бөлмесіне іліп қой. Ұйқыдан тұрған сайын сізді көріп дұқысына берсін деген ма? Осы апаларың жолын берсін. Сендер де немере сүйіңдер, шөбере сүйіңдер. Балаларың сендерге 70, 80, 90, 100 астарың жасай берсін. Енені қалай сыйласаң, алдыңа сол келеді ғой енді. Оны железіні білесің ғой, менсіз ақ. Сондықтан сен особенно қатты сыйла. Бұлар арасында келеді. Анау келіп сен мамалатып кетеді, но ничего. Хорошо, сен сыйла. Осы кісіні сыйла. Іштіңе бәрі нормально. Просто сен қасың жақпай тұр да маған. Молодец, ойнап айтып атын.